армысыздар, құрметті көрермен, Қазақстан ұлттық арнасының эфирінде Сыр сұхбат. Сыр сұхбатқа қош келдіңдер, балалар. Көңілге жақсы ғой. Хабарға дайынбыз ба? Әй, бәрекелді. Бүгін өте қызықты хабар болайын деп тұр. Өйткені біз бүгін әнші, қазақ және КСРО халықтар әндерін керемет орындаушы, қазақ эстрадасының бірнеше буынын тәрбиелеген лағатты ұстаз Лаки Кисоғлымен кездескелі отырмыз. Ендіше, балалар, бүгінгі қонағымызды қошеметпен шақырайық ортаға. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Молодые. Сәлеметсіз бе, Лаки Константинович. Сізді көптен бері күткен едік. Әдет бойынша хабарымызды қонағымыз туралы дайындаған шағын анықтамадан бастаушы едік. Сондықтан қазір сол анықтаманы тамашалау үшін экранға бәріміз назар аударайық. Лаки Кисоғлу 1939 жылдың 22 шілдесінде Грузияның Батуми қаласында туған. Ата-анасы Эллин корольдігінен Қазақстанға қоныс аударылған грек ұлтының өкілдері. Ол бала кезінен музыкамен әуестене, Шымкент қаласындағы музыкалық училищеде, кейін Алматы консерваториясында білім алады. 1964 жылы Қазақ радиосы мен телевизиясының әншісі ретінде Мәскеуде өткен 4-ші бүкілодақтық эстрада әртістерінің байқауына қатысып, дипломант атанады. Ал 1972 жылы одақтар үйінің колонна залында өнер көрсетеді. Осыдан кейін ақ жас әнші бүкіл одақтық деңгейде таныла бастайды. 1989 жылы оған Қазақ эстрадасының халық әртісі атағы беріледі. Лаки Константинович, ескерте кетейін, балалар тапсырмалар береді, сұрақтарын қояды. Сондықтан хабарды бастамас бұрын, сұрақтардың барлығына шынайы жауап берем, тапсырмалардың барлығын орындайым деген уәде беруіңіз керек. Да, в принципе, я готов. Барлық сұрақтарға, тіпті қиын сұрақтарға да жауап беруге әзірмін. Аздап қобалжып отырған жағдайым бар. Себебі әдетте мен өзіммен тұстас, мені білетін кісілермен әңгімеде көн құруға дағдыланған адамын. Ал сіздер мұна отырған жас ұрпақ, менің кезімнің артистерін онша көп біле бермейсіздер ғой. Дегенмен, ақыры бүгін жиналған екенбіз. Демек, арамызда баршамызды қызықтырған ортақ сұрақтар болуға тиіс деп ойлаймын. Мен оларға жауап беруге дайынмын. Өтінем. Бәрекелді, қошеметке қояйық, балалар. Ал ендеше, кезек сұрақта. Репертуарыңызда қанша ән бар, және ең алғашқы шырқаған ән есіңізде ме? Білесіздер ме, менің бірінші әнім Қазақ радиосының қорында сақталған болуы тиіс. Ол итальян әні болатын. Студент кезіміз, ол уақытта бәріміз итальян әндеріне әуес едік. Жалпы мен 300-ден астам ән жаздырдым. Ол жағынан мен бақытты әншімін десем болады. Өзім Қазақ телевизиясы мен радиосында жаздырдым. Олар менің Эстонияда, Литвада және әрине Мәскеуге барып орындаған әндерімді жазып алған болатын. Мен ол жаққа гастрольдік сапармен өте жиі шығатынмын. Мәскеудің одақтар үйінің колонналы залы сияқты үлкен залдарының сахналарында айына екі реттен концерт беретін кездерімде болды. Қазақстан композиторларының бәрінің дерлік әндерін орындап шықтым десем, артық айтқандық емес. Осы ретте мен Шәмші Қалдаяқовпен достасу бақытына ие болдым. Әсет Бейсеуовпен де достығымыз жарасым деп. Ескендір Хасанғалиев, Мыңжасар Маңғытаевпен де бірге жұмыс істедім. Айта берсем, өте көп. Бәрін бірдей санап шығу мүмкін емес. Ол кісілердің көбі қазір өмірден өтіп кетті. Мое багатство.
Аки мырза, мен үшін шынымен де бір қызық дүние болып отыр қазір. Өйткені сахнаға, ортамызға, осы студияға кіргеннен бастап өте қатты қобалжып тұрмын деп айттыңыз. Қанша жылдық сахнада жүрген тәжірибеңіз бар? Сонда да қобалжисыз ба күні бүгінге дейін? Тек аздап қобалжын қырап отырған жайым бар. Сахнаға шыққанда да дәл бұлай абыржымаспын намдан. Жалпы сахнаға шыққанда жүрегі дірілдемейтін, қобалжымайтын әртіс болады дегенге мен өз басым сенбеймін. Ондай сезім міндетті түрде болады. Ол енді сөзсіз. Бірақ оны әркім әртүрлі сезінсе керек. Қобалжын қырап отырғанымды мойындауым содан. Алдымда мынадай өрімде өскелең ұрпақ отыр. Менің өзімнің де қазір шәкірт тәрбиелеп жүрген жайым бар. Сондықтан жастардың біздің эстрада әншілер жайында қандай пікірде екендігі, не ойлайтынын мені де қызықтырады. Жалпы алғанда, мен кез келген сұрақтарыңызға жауап беруге дайын. Жүргенов атындағы өнер академиясында шәкірттерді оқытады екенсіз. Сол шәкірттерді оқуға қабылдар алдында қандай сынақтардан өткізесіз? 2000-ші жылдан бастап мен Темірбек Жүргенов атындағы академияда жұмыс істеймін. Сол жылдары маған Қазақстанда тұңғыш рет, тәптіштеп айтайын, Қазақстанда тұңғыш рет эстрада өнері кафедрасын ашу жөнінде ұсыныс түскен болатын. Қазіргі кезде ол факультетке айналған. Ал сынақ талаптарына келсе, сынның бойында ең алдымен талант болуы керек. Әрине, сыртқы түр тұлғасы мен сымбаты да айтарлықтай тартымды болғаны жөн. Біз қыздардың бойы кемінде 165 сантиметрден төмен болмауын талап етеміз. Өйткені сахна сұлу адамдарды жақсы көреді. Оған қоса әрине талантты болуы керек. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы Қазақстандағы осы саладағы ең жетекші оқу орны болғандықтан да бізде білім аламыз деген жастарға осындай талаптар қоямыз. Бұған қоса осы салада орта кәсіби білімі болуы қажет. Өнер академиясы мектеп қабырғасынан келіп оқып кете салатын қатардағы жай оқу орны емес. Сондықтан бізге келетін жастардың орта кәсіби музыкалық білімі болуын талап етеміз. Менің өзім де осы жолды жүріп өттім. Алдымен Шымкент музыкалық училищесін бітірдім. Ол кезде колледжді солай атайтын. Сонда 4 жыл оқыдым. Сосын 5 жыл консерваторияда оқыдым. Байқасаңыздар, менің өзім кәсіби маман болып шығу үшін 9 жыл дәріс алыппын. Ал негізі жоғары оқу орнын қанша жылда оқисыңдар? 4 жыл ма? Бұрын 5 жыл болады. Міне, өнер жолы деген осындай ұзақ жол. Тәрбиелеп шыққан шәкірттеріңіздің ішінде кімді осы жаныңызға жақын тұтып, ерекше қадірлейсіз? Білесіз бе? Менің шығармашылық, әншілік өмір жолын ауыз толтырып айтарлықтай жемісті болды дей алам. Осында өз елімізде тұрып, қызметке араласып, талай-талай студент жастарды өз ізбасарларымды тәрбиелеп шығардым. Мен осыған өте қуаныштымын. Қазір аттарын атасам, олардың барлығын дерлік сіздер танисыздар деген ойдамын. Менің алғашқы қарлығашым, алғашқы шәкіртім Нағимес Қали. Оның өзі қазір халық әртісі. Жеңіс Ысқақова. Айжан Нұрмағанбетова да отыр. Айжан Нұрмағанбетова. Бұлардың баршасы қазір еңбек етіп, мемлекет тарапынан атақ дәрежелерге де ие болып жүр. Әрректен бастасақ, эстрада цирк колледжінде бір кездері сабақ берген болатынмын. Сонда жүргенде Сәкен Майғазиев менен бітіп шықты. Айта берсем, жас қанат, шабыт сияқты көптеген байқаулардан орын алған студенттерім баршылық.
олардың барлығын бірдей жақсы көрем. Бірақ қазір сіздерге ең танымалдарының ғана атын атап отырмын. Менде Тағалмас Кішкенбайұлы бар. Әсем Жәкетаева қазір Айлин деп шығып жүр ме қалай? Әрине, тағы өздеріңіз жақсы білетін Қайрат Нұртас бар. Қолда менің оқушым. Әрине, мен Славян базары халықаралық байқауына қатысып, лауреат атанған Динара Сұлтанды да мақтан ете аламын. Жалпы, менің байқауларға қатысып, лауреат атанып жүрген студенттерім өте көп. Мүмкін, олардың бәрі бірдей кеңінен танымал болып кете алмай жүргенде шығар. Бірақ, мен оларды ешқашан бөліп жарған емеспін. Барлығында жақсы көремін. Сіздің қазақ достарыңыз көп шығар. Оның арасында сізді құда болайық деген сұрақтармен мазалай ма? Ондай жағдай кездескен жоқ. Бірақ білесіз бе? Осы жұмыс істеген 26 жыл ішінде мен көп дос таптым. Оның ішінде қазақ достарым өтеді. Мен қазақ телевизиясы мен радиосының әншісі болдым ғой ол кезде. Сол қазақ телевизиясы мен радиосының жеке эстрада симфониялық оркестрі болатын. Құрамында 60 адамы бар. Камералық оркестр. Сонда 9 әнші бар еді. Олардың ішінде тамаша әнші Зейнеп Қойшыбаева бар еді. Өкінішке орай, ол кісі қазір арамызда жоқ. Өмірден ерте озды. Рашид Мұсабаев, Суат Әбусейт, Венера Қармысова, Люция Төлешова, Хасан Ғалиев, Нүсіп Жанов, Разиева да бар. Міне осы кісілердің бәрі, яғни, осы республикаға танымал 9 адамның бәрі дерлік, өз ара дос едік. Бұрын қазіргіде телевидениеге шығам деп ұмтылу жоқ еді. Түсінесіз бе, ол, яғни, біздің күнделікті жұмысымыз болады. Сол жазбалардың барлығы дерлік қазір Қазақстан арнасының қорында сақтаулы шығар. Они находятся в фонде сейчас, значит, канала Казахстан. Балалық шағыңызда сіз қандай болдыңыз және әнші болуды бала кезден армандадыңыз ба? Иә, жақсы сұрақ екен. Мен шынында да бала кезімнен ақ әнші болуды армандаған. Жас кезімде бойым басқалардан кішірек болады. Ол кезде телевидение, радио деген ештеңе жоқ. Радиодан берілетін хабарлардың дыбысы әрең-әрең шығатын. Сол отырып алып ән тыңдайтынбыз. Менің мектебім радио болды. Мен өзім аса ұялшақ бала болатынмын. Ән айтып, ортаға шығуға жүрегім дауаламайтын. Сондықтан менің ән айтатынымды да ешкім білмейтін. Бір күні мектепте өткен бір кеште достарым мені сүйреп шығарып, ән айтқызған болатын. Сол үшін достарыма әлі күнге дейін ризамын. Міне тоқтамай ән айтып келемін. Мені енді тоқтату мүмкін емес. Лаки Мырза, өз дарыныңыздың арқасында сонау 70-ші жылдары 4-ші бүкіл одақтық эстрада әншілерінің байқауында қазіргі сол Ресейдің халық әртісі Лев Лещенко сынды үлкен әртістермен қатар дипломант атандыңыз. Сол сапарда көп дос тапқан шығарсыз, көп әріптестеріңізбен танысып. Меніңше 70-ші жылдар ғой деймін. Енді есіме түсіп отыр. 4-ші бүкіл одақтық эстрада әртістерінің байқауына бардым. Бізде ол кезде ешқандай байқау деген болмайтын. Сосын мен өз күшімді сынап көрмек болдым. Сөйтіп, бүкіл одақтық дәрежедегі байқауға қатысып, бақ сынап көруге бел байладым.
Бұл байқаудың өзі араға 12 жыл салып болған байқау еді. Оған 120 адам қатысты. Сөйтіп, алғашқы туры 5 күнге созылды. 20 адамбыз. Бақытыма орай, мен сынақтан ақырғы мәреге дейін өттім. 12 деме білмей мәйдір, бірталай адамды байқаудан шығарып тастады. Ал қазылар сол кездегі біз радиодан ғана атын естіген, ел жұртқа танымал, әйгілі кісілер болатын. Ол әйгілі Леонид Утесов, Ирма Яунзе, сондай халықтық нақыштағы әндерді орындайтын тамаша әнші болған. Рашид Бейбетов, Лев Лещенко, песнеры ансамбль ағатысты. Сол жолы Ресейдің танымал сықақшысы Евгений Петросян да болды. Бұл аса салмақта. Асуы қиын байқау болатын. Осы жолы мен дипломант атандым. Алған атақ дәрежем маған қанат бітіріп, дипломант екеніме әжептәуір мақтанып жүретін болдым. Сахнаға бүкіл одақтық байқаудың дипломанты деп шақыратын болды мен. Сіздің ата-аналарыңыздың бірі музыкант па? Біздің отбасымызда музыкант жоқ. Анам тәп-тәуір ән айтатын. Әкем халық аспабында ойнайтын. Ал енді кәсіби музыкамен айналысқан адам болған жоқ. Атанам қарапайым адамдар болатын. Шешем үй шаруасындағы әйел болса, әкем қолынан іс келетін кісі еді. Зауытта жұмыс істеді. Көп жыл бұрын Қазақстанға қоныс аударылғанымызда алдымен Түркістанға тоқтадық. Мен сол жерде мектепке бардым. Көркемөнер үйірмесіне қатысуым сол кезден басталды. Алғашқы махаббатыңызды қанша жаста кездестіріңіз және өкініштеріңіз бар ма? Мектепте жүргенде алғашқы махаббатты бастан кешіргенмін. Жалпы мен бір ғана адамды сүйдім. У меня одна жена. Табиғатымнан солай. Әйелім екеуміз өмір бойы бірге келе жатырмыз. Ол кісі музыка маманы. Екеуміз мен Шымкент колледжін аяқтайтын жылы танысқан едік. Бізге жұмысқа орналасуға келген екен. Содан таныстық та отау құрдық. Лаки мырза, сіздің кезіңізде жұлдыз ауру деген ұғым болды ма жоқ па мен білмеймін, бірақ қазіргі таңда әйтеуір эстрадаға шықса болды, жұлдыз ауруына шалдығып жатады көп әншілер. Сондай әншілерге айтар уәжіңіз бар ма? Жұлдыз ауруы деген жаман нәрсе. Ол адамда болған күнде де соншалықты күшті болмаған әнді. Адам мәңгілік танымал бола алмайды. Ол мүмкін емес нәрсе. Бұл да сән сияқты ғой. Бір күні өте шығар. Түсінесіз бе? Сол кезде жұлдыздыққа қатты салынып, беріліп кеткендердің жаны күйзелі. Және қатты қиналы. Бұл дұрыс емес. Сондықтан ондайдан аулақ болған абзал. Ұстазым айтушы еді. Қазір өкінішке орай, ол кісі өмірден озып кеткен. Ол кісіге борыштармын. Айтушы еді. Білесіз бе? Лаки, өмірде кері ағыс деген
қашан болсын бір болады деп. Сондайда мұнысы несі дейтінмін. Ол кезде мен танымал едім, жас едім. Қазір ойлап қарасам, сол рас екен. Биікке өрлейсің, бірақ міндетті түрде түсу, ортада жүру, төмен түсу деген бәрібір сөзсіз болмай қоймайтын нәрсе. Бұл өмір ғой. Өмірде мәңгілік еш нәрсе жоқ. Өмірде де дәл солай. Балаларыңыз туралы айтып беріңізші. Үш перзентім бар. Тұңғышым ұл, және екі қызым бар. Қыздарымның екеуі де музыкалық білім алған. Бірақ өсе келе олар музыкан емес, өзге мамандықты таңдады. Олым дәрігер, үшеуі де Грекияда тұрады. Бұл бір жағынан жаман. Біз әйелім екеуміз осында қалдық. Журналистер маған балаларыңыздың қасына бармауыңыз қалай деген құйтырқы сұрақты көп қояды. Менің берер жауабым мынау. Менің бүкіл өмірім осы Қазақстанда өтті. Осы жерде адам болдым, өсіп өндім. Әртіс ретінде де осы жерде танылдым. Менің тыңдарманым да осында. Демек, мен осы жерге керек адам. Я стал известным популярным певцом. Я востребован здесь. Лаки мырза, бір қазақтың әнінен әудеп жіберсеңіз, Санеке. Давайте. Көзімнен қараса, көзімнен санаса, бітпейді. Сіз үшін бақыт деген не? Өзіңізді бақытты адаммын деп санайсыз ба? Мұндай сұраққа жауап беру қандай қиын. Жалпы алғанда, бақыт деген менің жақын жұрағатымның, бала шағамның амандығы, ел ішінің тыныштығы. Бізде қаншама ұлттың өкілдері тұрады. Бақыт деген бәріміздің тату тәтті ғұмыр кешіп жатқанымыз. Айналамыздағы көршілерімізбен салыстырғанда біздің еліміз тыныш. Мұның өзі үлкен бақыт. Әрине, отбасы менің жеке өз басымның бақыты. Шығармашылығымдағы тасымның өрге домалауы. Мына отырған сізде осының бәрі бақыт. Лаки мырза, сіз неден қорқасыз? Менің тілегім біреу. Біздің достығымызға, ынтымағымызға сызат түспесе. Біз мінген ортақ кеме ешқашан шайқалмаса. Елімізде жаманшылық болмаса деген. Аспанымыз әрқашан ашық болса, бақытты болса. Осы баршамыз үшін ең басты нәрсе деп ойлаймын. Менің арманым елімізде әрқашан бейбітшілік болса, жер бетінде бейбітшілік болса деген арман. Көп рахмет.
Бәке мұрза, тағы да бір тапсырманың дейміз бе, өтініштің дейміз бе, кезегі келіп тұр. Осы бағдарламадан естелік ретінде гүл отырғызып берсеңіз, қалай болады? Ау, балалар, қошай деп қайыр. Так, сейчас мы... Әк, қазір, мүне, мұна гүлді отырғызамыз. Мүне. Болған сияқты. Енді су құямыз. Болды. Байке мұрза, жарты сағат уақытымызда байқамай өтіп кетті. Хабарымыз аяқталуға жақын. Соңғы дәстүріміздің бірі, көптеген сұрақтар қойылды. Сол сұрақтардың ішінен сізге ерекше сұрақты қойған балаға мына кітапты бүгінгі хабардан естелік болсын, өз қолтаңбаңызбен ұсынсаңыз. Бақыт жайында қойылған сұрақты ерекше дерек. Қошын өте қайық болады. Мәнеке, бақытты болыңыз. Лаки Кесоглу кім? Ол екінші дәрежелі достық орденінің тәуелсіз Тарлан сыйлығының иегері. Зейнеп Қойшыбаева, Венера Қармысова, Люция Төлешова, Ескендір Хасанғалиев, Гульвира Разиева, Нұрғали Нүсіпжанов сынды өнер жұлдыздарымен Қазақ мемлекеттік телерадиосы оркестрінде ширек ғасыр қызмет етті. Қазір ол Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында оқытушы. Бәке мұрза, соңғы дәстүріміздің бірі, олардың смайликтер, әрқайсы ерекше көңіл күйді білдіреді. Сізге тапсырма, сыр сұхбаттан алған көңіл күйіңізге сай біреуін таңдап алып, балаларға қайталап көрсетіп беру. Қош өте қояйық. Мен ешқайсысын да көрсете алмайтын шығармын. Бірақ мына біреуін ұнайтын сияқты. Айте мырза, алтын уақытыңызды бөліп, сыр сұхбатқа арнайы келіп отырғаныңыз үшін сізге көп рахмет. Тек қана Қазақстанға емес, бүкіл әлемге танымал болатын шәкірттерді тәрбиелей беріңіз деген тілекпен бүгінгі хабарды аяқтаймыз. Соңғы өтініш, балалар қасыңызға келіп, қолтаңбаңызды алып суретке түссе. Бүгін сіздер аты аңызға айналған әнші, Қазақстанның халық әртісі Лаки Кесоглумен болған сұхбатымызды тамашаладыңыздар. Бізді әр жексенбі сайын ұлттық арнадан көруді ұмытпаңыздар. Ғаламтордағы мекен жайымыз www.kastrk.kz. Бүгінге осы құрметті ағайын. Апта айналып келгенше сұр сұхбат алаңында кездескенше.